Жәния, сен мына өлеңді білесің ба? Жәния, өзің кіп кішкентайсың. Жаңағы үлкен аспапта қалай ойнап отырсың? Қай уақыттан бастап үйрене бастадың? Айтшы. Мен 8 жасымнан бастап үйрендім. Қазір нешедесің? Қазірде 8-демін. Бірақ 8 жасымнан бастап үйрендің? Иә. Яғни енді жақында ғана үйрендің, иә? Енді бара бастадың. Қалай, қызықты ма? Маған фортепианода ойнағаным ұнайды. Өйткені фортепианоға барғанда мен өзім шештім, өйткені маған ұнады фортепианода ойнаған. Жәния, сен өзің көп нәрсені өзің шешетін сияқтысың. Иә. Мінезің қатал сияқты, иә? Кішкене қаталдау. Неге? Кімге тартқансың? Әкеңе немесе анаңа? Әкеме. Әкең қатал ма? Қатты қатал емес. Енді әр қыздың арманы болады ғой. Кейін өскенде әнші болсам, биші болсам, немесе бір модель болсам. Сен модельге келесің негізінде, иә? Асанкаң бәрі керемет, өзіңді әдемі ұстайды екенсің. Жалпы кім болғың келеді болашақта? Дизайнер. Дизайнер? Иә. Киім тіккің келеді? Жоқ. Үйді жасап беріп келеді. Дизайн, үй дизайнері болғың келеді. Интерьер. Иә. Жалпы дизайнер болу неге ойыңа келді? Өйткені мен сурет салғанда менің көңіл күйім көтеріледі. Нақты шешім қабылдадым, дизайнер боламын деп. Қай пән ұнайды негізінде? Математика. Математика ұнайды. Неге математик болғың келмейді өскенде? Мен сурет салғанды жақсы көремін, математиканы да жақсы көремін, бірақ та маған больше сурет салған ұнайды. Суреттерің бар ма? Бар. Жұмыстарың бар үйде? Неге алып келмедің бізге студияға? Көрсет, мақтанбадың ба? Мынау менің салған суреттерім деп. Жаңа сен айттың, әкеме ұқсаймын дедің, иә? Әкеңнің мінезі қатал дедің. Анаң қандай адам? Анам да кішкене қаталдау. Несімен қатал? Кейбір кезде анам мен біз ұрсысып қаламыз, сондай кездер болады. Сен ұрсыспайтын сияқтысың ғой, түріңе қарасаң. Кейбір кезде ұрсысып қалатын кездер болады, сонысымен қатал. Тыңдамайсың ба анаңды? Жоқ, тыңдаймын. Кейбір кезде сабақтардан дұрыс істеп қалмасам, түсінбей қалсам, немесе бірдеңені дұрыс емес істеп қойсам, сондайларды болады. Ұрсады анаң, иә? Иә. Енді ол бәрімізге ұрсады ғой, аналарымыз. Онсыз болмайды, мен де ұрсам балаларыма, иә? Бірақ біз не істейміз, аналар балаларымызды жақсы көреміз, иә? Сен біраз жыл шетелде тұрып келдің. Иә. Қалай жалпы? Маған өте ұнады, ол жердің табиғаты керемет. Қай елде болдың? Торонто қаласында. Торонто қаласында, ата-анаңмен бірге? Иә. Сендер үйде қанша боласыңдар? Үш бала. Үшеуіңде бардыңдар? Иә. Сен ол кезде сыныпта оқыдың ба, мектепте әлде? Мектепке бардым, Комон деген. Комон деген мектепке бардың сол жақта? Бірінші сыныпты сол жақтан бастадың? Жоқ, бірінші емес, нөлевой. Нөлевойды оқыдың? Иә. Шет тілін жақсы білетін болып тұрсың ғой? Иә. Ағылшынша білесің? Осы орайда мен саған ағылшынша біраз сұрақтар қойсам, яғни аудармасын айтсаң. Мысалы, сәрсенбі. Wednesday. Тамаша, Wednesday. Такси. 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 Күзетші. Security. Әнші. Singer. География. Jockey. Жолбарыс. Тайгер. Yes. Жәния, керемет, сенің арқаңда мен де біраз ағылшын сөздерін үйреніп қалдым. Негізі оңай, иә, ағылшын тілі білген адамға? Иә. Шетелде өмір сүру қаншалықты қиын? Сенің ата-анаңның қиналған кездері болды ма? Жоқ. Олар оқу оқыды? Иә, оқу оқыды. Жұмыс істеді? Біздің қасымызда атаммен қалдық біз. Атаң да барды ма? Иә. Яғни атаңның тәрбиесінде болдың? Иә. Олардың ұлттық тағамдары қандай екен? Жалпы бізден ерекше нелер бар олардың, айтшы? Тамақтары біздікіндей, бірақ та мен
Қазақстанды көдемдірек сияқты нем. Өзіміздің тамақтан дәмді. Бауыр сақты сағындың, е? Е. Бірақ та анам, біз беш бармақты жеміз ғой, е? Біз соны мен сағындым да, менім анам беш бармақты жасып берді сол жақта. Етті сатып алып беш бармақ жасандыр? Е. Қазақстанда емес шетелде беш бармақ жеген қалай екен? Қалай шықты аныңдікі? Бұрынғыда үйдегідей шықты ма Қазақстандағыдай, әлде басқадай болды ма? Үйдегідей. Сағындың ба елді сол кезде? Иә, өте қатты сағындым. Кім сағындың қатты? Отбасымды. Отбасың қасыңда болды ғой? Жоқ, атам ғана барды. Басқа кім қалды? Әжем, тәтелерім. А, қалғандарын сағындың, атаң ғана қастарыңда болды. Бір жыл сағынып жүрдің. Иә. Енді тағы да барар ма едің шетелге? Иә. Тағы да сағынғың келе ма? Иә. Ендігі шетелге баруын қандай мақсатпен барғың келеді мысалы? Мысалы, мен ол жақта мектепте оқығым келеді, ағылшын тілін жақсы сөйлегім келеді. Мамамен ұрысып қалам дедің ғой, бірақ сен қанша ұрыссаң да дауыс көтермейсің, анаңа? Тыңдауға тырысасың, түсінуге тырысасың. Қараш, мен жалпы еуропалық аналарға ұқсаймын ғой. Е? Шашым сап-сары, солар сияқты. Енді өзімді сөйтіп ұқсатып отырмын қазір. Екеуміз бір импровизация жасасақ. Мен сенің анаң болам, еуропалық. Ал сен менің қызым боласың. Е? Қане, сөйтіп ойнап көрейікші. Қызым қалың қалай? Ана, мен басым ауырып тұр. Мен мектепке бармасам, қалай қарайсыз? Әрине, қызым, бармай-ақ қой. Сенің денсаулығың маған маңыздырақ. Есігіңді жауып алды, ұйықтай қой. Мен кеттім, деп кетіп қалсам мысалы, е? Еуропалықтар солай істейді. Ал қазақтар шы? Мысалы, мен қазақ анасымын. Мама, мен басым ауырып тұр. Мен мектепке бармасам, қалай қарайсыз? Осы сен неге өмір бойы бір сылтау тауып отырасың, а? То басым, не басым ауырды, не болмаса, ішім ауырды деп. Қайдағы сабақтан қалуға болмайды. Ертең ана мұғаліміңіз звондайды, мен миымды жетіп бар, кейін де кет сабаққа. Деп, мысалы, біздің аналар сөйтіп айтады, е? Негізінде, шынымен де, әр ана өз қызына бір сондай бір нәзіктілікпен қарау керек, е? Және біздің бағдарламамыздың соңында мен бағана естіп қалдым анаң айтқан кезде, сен абай өлеңдерін жатқа біледі екенсің, е? Қанша өлең білесің? Бес. Бес өлең білесің. Бізге бір өлеңін оқып берсең. Қонақ кәде. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсан ар қалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапты бар қалан. Қайратпен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Тамаша, бүгін бізде қонақта болған сүйкімді қызымыз, ақылды қызымыз Жәния Қайруллаева. Қош, сау болыңыздар!